дайындап жатқан жайлы мектептің салтанатты шарасына облыс басшысы Серік Жамбылұлының атынан және өзімнің атымнан шын жүректен құттықтаймын. Біздің өңірде 15 жайлы мектеп құрылысы жүргізіліп, бүгінде соның ішінде қалада 6 мектеп біздерге, қала тұрғындарына қызмет етуге жоспарланған болатын. Соның бүгінгі 6 мектепті ашуға келіп отырмыз. Үшінші тоқсаннан бастап біздің осы елді мекендегі балаларымыз өздерінің тұрғылықты мекен-жайлары бойынша жаңа заманауи, керемет мектепте білім алуға толықтай мүмкіндік алып отыр. Ақсай елді мекенінен ашылып жатырған нөмірі 51-ші келешек мектеп, яғни Атырау қалалық білім бөліміне қарасты мектеп ашылып жатыр. Бұл біздер үшін үлкен қуаныш.